Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен чизбургер деп аталатын пирог жасайтын боламыз. Бұл пирогты мен 2 күн қатарынан жасадым. Жасап көріңіздер, балаларыңызды өзіңізде бағалап, мен секілді жиі жасайтын боласыз. Ендеше алдымен қамырын дайындап аламыз. Қамыры бізде қатпарлы қамырдан жасалынады. 160 грамм суға шай қасықтың ұшымен қант, жарты шай қасық тұз бен сірке суы, яғни уксусты құйып араластырамыз. 350 грамм ұнды електен өткізіп, дайындап қойған суды және 25 грамм еріген сары майды құйып, қамыр илейміз. Суы жетпесе сәл-пәл су құйыңыздар. Иленген қамырды тыну үшін тоңазытқышқа салафанға орап жарты сағатқа қоямыз. Жарты сағаттан соң екіге бөліп жұп-жұқа қамыр жаямыз. Құрметті менің көрермендерім, арнама қолдау білдіріп лайк басып тіркеліп отырыңыздар. Поделиться кнопкасын басып таратып қойыңыз. Сіздердің қолдауларыңыз менің арнамның дамуына өз үлесіңізді қосып, дамуына үлкен жол ашасыз. 2 қамырды жайып алған соң 80 граммда еріген сары майды қамырға жағып шығамыз. Екінші қамырды бірінші қамырдың үстіне қойып, оған майымызды жағамыз. Қамырдың ең шетінен бастап орап шығамыз. Видеода түсінікті көрсетілді деп ойлаймын. Енді осы қамырды пакетке орап, тоңазытқышқа кемінде 2 сағатқа, ал 1 түнге қойсаңыз одан да жақсы болады. Шамамен 2 сағат өткен соң салмасын дайындаймыз. Пиязды сарғайғанша қуырып алған соң, сарымсақты тартылған етті салып, шамамен 1-2 минутта қуырып алып, тұз, қара бұрыш, ащы қызыл бұрыш, яғни дәмдеуіштерін саламыз. 1-2 араластырып, болгар бұрышын салып, отын өшіремін. Бұл жерде қатты қуырудың қажеті жоқ, еті жартылай піссе болғаны. Видеода бәрі түсінікті түсіндірілді деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса, комментарий бөліміне жазып қойыңыз. Мен сізге міндетті түрде жауап беремін. Қамырын 2-ге бөлемін, біреуі сәл үлкенде болуы керек. Мен 28 сантиметрлік формада пісіремін, қамырды да соған шамалап жаямын. Қамырдың қалыңдығы шамамен 1 сантиметрде болды. Алдымен қолымызбен жақсылап жайып аламыз, сосын оқтаудың көмегімен жаямыз. Мен бұрын соңды қатпарлы қамырдан пирог жасап көрмеппін, өте керемет болады екен. Сөзіме сеніп жасап көріңіз. Мен сіздерге бір жасағанда шығатын оңай рецептермен бөлісуге тырысамын. Пирог пісіретін қалыпты жақсылап майлап алыңыздар. Осындай биік қалыпқа пісірсеңіздер, пирог қатпар-қатпармен пісіп өте әдемі көрінетін болады. Ең астына үлкендеу қамырды салып, жақсылап орналастырамыз. Ең астына кетчуп немесе томат пастасын салып, қасықтың көмегімен жақсылап жағып, жайпалап шығамыз. Барлық жеріне біркелкі етіп жағып шығыңыздар. Осының үстінен тартылған етіміз саламыз. Егер формаңыз кішкентай болса, тартылған еттің барлығын бірдей сала салмаңыз, симей қалуы мүмкін. Енді кезекте дөңгелектеп жіңішке туралған қазанақты орналастырып шығамыз. Қызанақтың үстінен шикі пиязды қойып шығамыз. Мен осылай жарты айшық ет турап алдым. Дөңгелектеп немесе төртбұрыштап турап алсаңыздар болады. 2-3 дана маринадталған қиярды үкіштің ірі көзінен өткізіп, немесе домалақтап турап қойсаңыз да болады. Ең бетіне ірімшікті турап қоямын, қалауыңызша үкіштің ірі көзінен өткізуге де болады. Екінші қамырмен бетін жабамыз. Шеттерін біріктіріңіздер жақсылап, әйтпесе ашылып кетуі мүмкін. Бетіне бір жұмыртқаны немесе тек сарысын ғана жарып, кисточканың көмегімен барлық жерін жан-жағын қалдырмай жағып шығамыз. Ішіндегі ауасы шығып тұру үшін тіс жұқетін таза таяқшаны алып, бетін тесіп шығамын. Бетіне әсемдік үшін күнжіттің ағында қарасында сеуіп шығамын. Алдын ала қызып тұрған пеште 200 градуста 40 минутқа қоямын. Көріп тұрғандарыңыздай өте дәмді сочный болып шықты. Атына заты сай пирог екен. Бұл пирогтан соң басқа етпен жасалған пирогтар жолда қалатын сияқты. Жасап көріп, пікіріңізбен бөлісіп қойыңыз. Сізге ұнайтынына кәміл сенемін. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздермен болған Айгерім. Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Айгерім. Бүгін сіздермен қой еті мен жұмсақ балбарап пісетін картобы езілмейтіндей қалай қуырдақ жасауға болады, толық рецептімен бөлісемін. Ең алдымен бізге қажетті заттардың барлығын жуып, турап дайындап аламыз. Қызып тұрған қазанға бірінші майды шыжық етіп шыжғырамыз. Дәл осылай өзінің майы шыққанша шыжғырып аламыз. Шыққан майдың үстінен сұйық май құйып қыздырамыз.
Қызып тұрған майда сәбізді қып-қызыл етіп қуырып аламыз. Қуырылған сәбізді бөлек ыдысқа салып аламыз. Енді картопты осы майда қызартып қуырамыз. Бір жағы қуырылған соң, екінші жағында аудара отырып қуырамыз. Картошка қуырылған соң, оны да бөлек ыдысқа салып аламыз. Қазанның оты міндетті түрде жоғары болып тұруы керек, сонда осылай қызарып жақсы қуырылады. Келесі етімізді қойдың жүрегін, өкпесін салып қуырамыз. Жақсылап суы шыққанша қуырып алған соң, пиязын саламыз. Пиязы сарғайғанша араластыра отырып қуырамыз. Пиязымыз әдемі қуырылды, дәмдеуіштерін, тұзын, сарымсағын саламыз. Өзіңізге ұнайтын ет тағамдарына қосатын кез келген дәмдеуіштерді аз-аздан қоса беріңіз. Дәмдеуіштерді ет қуырылып жатқанда салсаңыз, етке дәм тұзы сіңіп, балдай тәтті болады. 1-2 минуттай араластыра отырып қуырып алған соң, 1,5 стақандай үй температурасындағы суды құйып, қайнаған соң оттын азайтып, қақпағын жауып, еті піскенше шамамен 40 минуттай бұқтырып аламын. Қырық минуттай өткен соң, дәм тұзын көріп, татымаса тұзын саламыз. Бағана қуырып алған сәбізді, картопты, 5-6 жапырақтай орам жапырақ саламыз. Егер қазаныңыз кішірек болса, араластырып қойыңыз. Сонда картопқа еттің сорпасы сіңіп, дәмді болады. Қазанның қақпағын жауып, орташа отта шамамен 30-40 минутқа қоямыз. Шамамен піскенге 5 минут қалғанда бауырды саламыз. Бауырды осылай 2-3 минут арасында ғана пісіріп алады, ең соңында салады. Сонда бауыр жұмсақ, әрі осылай қанын шығарып жесе, көздің көруіне өте жақсы болады. Етпен бірге салып жесеңіз, бауыр қатты болып қалатын себебі сол. Қараңыздаршы, етіміз де көкөністеріміз де езілмей жеке-жеке әдемі піскен. Рецепт ұнаса арнама тіркеліп лайк баса отырыңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз мені қуанышқа бөлейді және алға жетелейді. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Келесі видеода кездескенше күн жақсы болсын. Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен тбилиси салатын жасаймыз. Ең алдымен пиязды жарты қайшық етіп турап маринадтап қоямыз. Маринадқа 9% сірке суынан 3 ас қасық, 1 шай қасық қант және жарты шай қасық тұз салып араластырып қоямын. Менде жылқы еті, кез келген етті алып сопақшалап тураймыз. Кинзаны уақтап, болгар бұрышында сопақша етіп турап алдым. Грек жаңғағын алдын ала қуырып аламыз, оны уақтап тураймыз. Бір дана чилиді уақтап тураймыз. Чили болмаса, кепкен қызыл арша бұрыш қоссаңыз болады. Бір банка консервіленген қызыл бұршақты суық сумен шайып алып қосамыз. Құрметті менің көрермендерім, менің арнамды қолдап, лайк басып, тіркеле отырыңыз. 2 дана сарымсақтың тішесі, тұз, 3-4 ас қасық сұйық май қосып араластырамыз. Осы салатқа қажетті ингредиенттерді мөлшерімен осы видеоның астында описание бөліміне жазып қоямын. Және сол описание бөлімінен менің басқа да видео рецепттерімді көре аласыздар. Егер сіз менің арнама тіркелмеген болсаңыз, менің арнама тіркеліп қойыңыз, әлі алда қызықты видео рецепттер шығаратын боламын. Мінекей салатымыз дайын, өте әдемі жарқырап дастарханға сән береді, ал дәмі сөзсіз керемет дәмді. Жасап көруге кеңес беремін, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Жасап көріп пікіріңізбен бөлісе отырыңыз. Сіздермен болған Айгерім, назарларыңызға көптен көп рахмет. Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен казан деп аталатын салат жасаймыз. Бұл салаттың ұнағаны сонша, биылғы жаңа жылда оливьенің орнына осы салатты жасаймын деп шештім. Ендеше бастайық. Кішкентай пиязды өзіңізге ұнайтын формада турап алыңыз. Мен 4 бұрыштап турап, уақтап турап алдым.
Пиязды маринадтап қоямын, сонда пияздың ащы дәмі сезілмейді. Шұңғыл ыдысқа салып, оған 3 қасық 9% сірке суын және жарты шай қасық тұз қосамын. Келесі асылған етті шанышқы көмегімен тарап аламын. Бізге піскен күйінде 300 грамм ет қажет, яғни шикі күйінде 600 граммға жуық ет асып аласыздар. 150 грамм ірімшікті үкіштің ірі көзінен өткізіп аламыз. Артынша асылған 4 жұмыртқаны үкіштің ірі көзінен өткіземіз. Құрметті менің көрерменім, арнама тіркеліп, лайк басып, қолдап отырыңыздар. Бізге енді шамамен 120 граммға жуық маринадталған қияр қажет болады. Оны ұзыншалап видеода көрсеткенде турап аламыз. Бағана маринадталған пиязды мен суық сумен шайып алдым. Сонда сірке суының дәмі сезілмейді. Соусына 3 ас қасық қаймақ, 3 ас қасық майонез, 2 сарымсақтың тістесі, қара бұрыш, жарты шай қасық тұз қосамыз. Рецептке қажетті барлық ингредиенттерді осы видеоның астында описание бөліміне жазып қоямын. Және сол описание бөлімінен менің басқа да видео рецепттерімді көре аласыздар. Сіздердің қолдауларыңыз мені алға жетелейді және қуанышқа бөлейді. Жақсылап араластырып тарелкамызға саламыз. Мінекей өте дәмді салатымыз дайын. Жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Рецепт ұнаса пікіріңізбен бөлісе отырыңыз. Біздің үйдің балаларына қатты ұнаған салат. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздермен болған Әйгерім. Баршаңызға қайырлы күн, құрметті менің көрермендерім. Бүгін сіздермен өте дәмді және оңай пирог жасаймыз. Бұл пирог қолжетімді, қарапайым заттардан жасалынады. Ең алдымен ұнды електен өткізіп аламыз. Оған шым-шым тұз, қант ұнтағын, қопсытқыш қосып, құрғақ ингредиенттерді араластырамыз. Негізі қант ұнтағымен пирогымыз жақсырақ шығады. Егер қант ұнтағы болмаса, қант қоса береміз. Ал енді сары майымызды қосамыз. Сары майдың майлылығы 82%-дан төмен болмауы керек. Қолымызбен ұнтақ жасаймыз. Құрметті менің көрермендерім, каналыма тіркеліп, лайк баса отырыңыздар. Осы ұнтағымызға 70 грамм қаймақ, 2 жұмыртқаның сарысын қосып, қамыр елейміз. Қаймақтың майлылығы маңызды емес, 70 грамм дегеніміз шамамен 2 толы ас қасық қоссаңыздар жетеді. Еленген қамырды целлофан пакетке орап, жарты сағатқа тоңазытқышқа қоямыз. Сонда қамыр тынып, жақсы жайылады. Қамыр тынғанша салмасын дайындап қоямыз. Ол үшін бізге 1 апельсин, 2 лимон қажет. Қабығына және ортасындағы сүйегінен тазартамыз. Апельсин мен лимонның қабықтан кейінгі аппағында жақсылап тазартыңыздар, әйтпесе пирог ащы болып кетеді. Пирогқа қажетті заттарды осы видеоның астында описание бөліміне жазып қоямын. Сол жақтан ашып көрсеңіздер болады. Егер де менің рецепттерім кәдеңізге жарап жатса, пікіріңізбен бөлісіп қойыңыз, маған жағымды әсер қалдырасыз. Цитрустарды шұңғыл ыдысқа салып, 1 стақан су құйып, отқа қоямыз. Шамамен 5 минутқа жуық қайнатып аламыз. Қайнаған соң мен осылай суынан сүзіп аламын. Суын өзін ішсеңіз де болады, немесе шай жасап ішсеңіз де болады. Енді осы лимон мен апельсинді үйдегі бар кез келген езгішпен езіп алу керек. Мен блендермен езіп аламын. Блендерлеген соң ішін тағы бір қараңыздар. Ішінде сүйегі болады. Сүйегінен тазартып аламыз. Осыған 120 грамм қант қосып араластырамыз. Мен тағы блендермен араластырамын. Үйдегі бар шанышқымен немесе венчикпен араластырсаңыздар да болады. Жүгері крахмалын қосып, ішінде түйіршік қалмайтындай араластыру керек. Осы шыққан массаны қоюланғанша отта ұстаймыз. Табаңыздың асты қалың болса жақсырақ. Менікі жұқа болған соң жабысып қала берді. Осылай жиі-жиі араластырып отырасыздар. Шамамен 5 минуттан соң қоюланады. Отын өшіріп, суығанша қамырын жаямыз. Қамырды екіге бөліп аламыз. Біреуі кішірек, біреуі үлкендеу болуы керек. Бірінші үлкен жағын 10 себе отырып жайып аламыз. Құрметті көрермен, менің арнама тіркелмеген болсаңыз, астына подписаться батырмасын басып тіркеліп қойыңыз. Жанында тұрған қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Менің жаңа шыққан видеомды бірінші болып көретін боласыз. Бәрішті пісіретін формаға шамалап жайған соң, формаға орналастырып, артық шыққан жерлерін кесіп алып тастап, кем жерін жамап аламыз. Артық қалып қалған қамырды екінші қамырға қосып жіберсеңіз болады.
Екінші қамырды барынша жұқалап жайып аламыз. Жайылған қамырды ұзынша етіп кесіп аламыз. Формаға қамырды орналастырып, салмасын құйып, бетіне ұзыншалап, қамырды әсемдеп, тор тәріздес етіп орналастырамыз. Артық шығып қалған қамырды кесіп алып, мұздатқышқа салып қойсаңыз болады. Формасынан ажырап кетпеу үшін шеш-шетін жақсылап, қолыңызбен басып-басып қойыңыздар. Бетіне жұмыртқаның сарысын жағамыз. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 25-30 минутта пісіріп аласыздар. Көріп тұрғандарыңыздай жасалу оңай. Шаймен ішкенде, әсіресе осындай күн суықта сөз жоқ дәмді екен. Бір шетінен жаңа жылдық пирог сияқты, бір шетінен мармеладқа ұқсайды. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздермен болған Айгерім. Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бүгін өте нәзік, аузыңызда еритін, жасалуы қарапайым қаймақты пирог жасаймыз. Бұл пирогқа жаңа піскен немесе мұздатылған жеміс-жидектермен жасай беруіңізге болады. Мен мұздатылған құлпынаймен жасаймын. Ең алдымен құмды қамырын дайындап аламыз. Електен өткізілген 200 грамм ұнға шым-шым тұз, 80 грамм қант ұнтағын шай қасық қопсытқыш қосып араластырып аламыз. Енді бір жұмыртқа 100 грамм үй температурасындағы сары майды қосып, біріктіріп қамырелейміз. Құрметті менің көрерменім, сіздердің қолдауларыңыз маған әрдайым шабыт береді. Арнама тіркеліп, лайк басып, пікіріңізбен бөлісе отырыңыз. Қазақ контентінің дамуына өз үлесіңізді қосқаныңызға сізге мың алғыс. Дайын болған қамырды 20-30 минутқа пакетке орап, тоңазғышқа салып қоямыз. Салмасын дайындаймыз. Оған бізге 20% қаймақтан 260 грамм, 3 жұмыртқа, 1 ас қасық ұн, 90 грамм қант қосып, жаймен араластырамыз. Қамырын ұн себе отырып, форманың өлшеміне шамалап жаямыз. Кез келген осындай пирогтың қамырды міндетті түрде тоңазғышқа салыңыздар. Тынып тұрған қамырдың жайылуы әдемі болады және дәмді болады. Мендегі форманың размері 24 см. Әдемілеп орналастырып, артық қамырын кесіп алып тастаймыз. Жетпей қалған жерлеріне жамаймыз. Ал қалың болып қалған жерлерін қолыңызбен басып-басып жұқалап жіберсеңіз болады. Мұздатылған немесе жаңа піскен құлпынайды дөңгелектеп кесіп алып, қамырға тізіп шығамыз. Бұл пирогты кез келген жидектермен жасай берсеңіз болады. Үстінен дайындап қойған сұйықтығын құямыз. Бетіне 10 шақты кесілген құлпынайды қойып шығамын. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 25-30 минутқа қойып пісіріп аламыз. Қараңыздаршы, қандай әдемі болып пісіп шықты. Дәмін айтсаңызшы, сондай керемет, ауызда еритін өте нәзік пирог. Мені қолдап, видеоға лайк басып, тіркеле отырыңыз. Мен осылай жидектерді жазда мұздатқышта сақтап қоямын. Қыста осылай жаздың дәмін сезініп тұрғанға не жетсін. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздермен болған Айгерім. Келесі видеода жүздескенше. Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер, каналға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді Орео тортының рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріп, пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Тортқа қажет заттарды осы видеоның астында описание бөліміне жазып қоямын. Таза ыдысқа 2 жұмыртқаны жарып алып, оған қант қосып, жақсылап араластырамыз. Үстінен үй температурасындағы жылы сүтті құямыз да араластырамыз. Сұйық заттарды араластырып алдық. Енді құрғақ ингредиенттерді ұн, какао, шым-шым тұз, қопсытқышты қосып, жақсылап араластырып аламыз да, оны жаңағы сұйық массаға 2-ге бөліп салып, бір келкі болғанша араластырамыз. Енді 80 грамм қайнаған суға 80 грамм сұйық майды бір-біріне қосып араластырып, осы массаға құйып жібереміз. Дайындап алған массаны противеньге қоямыз. Бетін бірдей етіп жайпалап, Орео печенесін турап, бетіне сеуіп шығамыз. Алдын ала қызып тұрған пеште 170-180 градуста 20 минутқа қоямыз. Мінекей бисквитіміз дайын болды. Жан-жағын тегістеп кесіп аламыз. Ортасынан теңдей етіп 2-ге бөліп аламыз да кремін жасайтын боламыз. Ол үшін алдымен ірімшіктелген сүзбеге қантты қосып миксерлейміз.
Ірімшіктелген сүзбені мен айраннан жасап алдым. Егер сіздерге де рецебі керек болса, астына комментарий бөліміне жазып қойыңыз. Ескеріп, сіздер үшін жасалу жолын көрсетемін. Осы массаға 33%-дан жоғары сливки қосамыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай масса шығуы керек. Осыған үгітілген Орео печеньесін қосып араластырамыз. Печеньені оқтаудың көмегімен немесе блендермен үгітіп алсаңыздар болады. Енді тортымызды жинаймыз. Кремнің жартысын салып, шпателмен тегістеп түзулеп шығамыз. Сосын екінші бетін жауып, оның да бетіне жан-жағына жағып шығамыз. Бағана шет-шетін кесіп алған бисквитті үгітіп алып, бетіне сеуіп шығамыз. Жасалған тортты кемінде 2 сағатқа тоңазытқышқа қоямыз, немесе морозилникке жарты сағатқа қойып алсаңыздар болады. Мінекей біздің пирожныйымыз дайын болды. Көріп тұрғандарыңыздай жасалуы қиын емес. Жасап көріңіздер, дәмі өте керемет дәмді болып шығады. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздермен болған Айгерім. Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен асыққанда қуыруға немесе асуға уақытымыз тығыз кезде жасай салатын кешкі түскі асқа керемет тағам болатын пеште піскен көкөністер мен тауық еті қосылған тағаммен бөлісемін. Мені қолдап, видеоға лайк басып, пікір жаза отырыңыздар. Каналға тіркелмеген болсаңыз, төменде подписаться кнопкасын, жанында тұрған қоңыраушаны басыңыз. Менің жаңа видеоларымды бірінші болып көретін боласыз. Барлық заттарды алдын ала тазалап, пешті 200 градусқа асты үстін қосамыз. Пеш қызғанша көкөністерді турап аламыз. Ол үшін бізге кішірек туралған картоп, ірілеу туралған капуста, асқабақ, пияз, барлық көкөністерді мен көз мөлшермен қосамын. Сарымсақ пен болгар бұрышы, килограммға жуық тауық еті, дәмін келтіру үшін қара бұрыш, паприка, хмели сунели, өзіңізге ұнайтын кез келген дәмдеуіштерден аз-аздан қосыңыздар және тұз қосуды ұмытпаңыздар. 1 стаканға 50 грамм су және 50 грамм су май қойып, 1 шай қасықпен томат пастасын қосып араластырамыз. Оны көкөністерге құямыз. Қолымен майы жақсылап көкөністерге жағылу үшін араластырамыз. Бетіне пергамент қағазы жақсылап жабылу үшін қолымен мыжғылап аламын. Қызып тұрған пеште 200 градуста 40 минутқа қоямын. 40 минут өткен соң көкөністерімізді біркелкі пісу үшін бір араластырып 20-25 минутқа қоямын. Мінекей біздің асымыз дайын. Өздеріңіз көріп тұрғандай өте оңай жасалады. Көп уақытты қажет етпейді, әрі өзінің буында піскен соң пайдалы болады. Ең бастысы қазіргі қыс кезіндегі қолжетімді заттармен жасалынады. Видео рецепті ұнаса, астындағы поделиться кнопкасын басып, WhatsApp желісімен бөлісіп қойыңыз. Назарларыңызға көп рахмет. Сіздермен болған Айгерім.
Баршаңызға қайырлы күн, құрметті менің көрермендерім, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қазіргі таңдағы хит самсалардың бірі өзбек самсасын дайындап көрсететін боламын. Бұл самсалардың қамыры өте жұмсақ, үгітіліп нәзік болып шығады, сондықтан видеоны соңына дейін көріңіздер. Ал құрамы мен мөлшерін төменде описание бөлімінде міндетті түрде жазып қалдырамын. Ең алдымен 160 грамм суға шай қасықтың ұшымен қант және жарты шай қасық тұз, 9% сірке суын қосып араластырамыз. Сонымен біздің самсамызға қосатын сұйықтығымыз дайын болды. Енді онды електен өткізіп, дайындап қойған сұйықтықты және 25 грамм ерітілген сары майды құйып, қамыр елейміз. Басқа еш нәрсе қосудың қажеті жоқ. Осылай айналдыра елеп отырсаңыздар, өзі біркелкі қамырға айналады. Мінекей біз қамырды жақсылап елеп алдық. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ, нәзік қамыр еленіп шықты. Енді осыны пакетке салып, тоңазғышқа жарты сағатқа тындырып қойып қоямыз. Жарты сағат өткен соң тоңазғышта тұрған қамырымызды аламыз. Оны теңдей етіп екі бөлікке бөлеміз. Бір бөлігін пакетке салып қоямыз, ал екінші бөлігін дәл етке нан жайғандай етіп, дөңгелектеп жұқалап жайып аламыз. Бұл қамырмен жұмыс жасау өте жеңіл, сондықтан онды көп сеппеңіздер. Құрамында сары май болғандықтан нанды тез оңай жайып аласыздар. Мен шамамен 2-3 минут ішінде дәл етке жайғандай етіп жайып алдым. Достар, егер де бұл видео сіздерге ұнап жатқан болса, міндетті түрде осы видеоға лайк қойып, комментарий бөлімінде өз пікіріңізді қалдыра кетіңіздер. Өйткені бұл менің каналымның дамуына, өсуіне өз үлесін қосады. Ал егер каналға тіркелмеген жаңа көрермен болсаңыз, міндетті түрде видеоның астындағы подписаться батырмасын және жанындағы қоңырау белгісін басып, каналға тіркеліп алыңыз. Алдағы шығатын жаңа видео рецепттерді сіздер осылайша бірінші болып көретін боласыздар. Ал біз қамырымызды жұп-жұқа етіп жайып алдық. Он сеппей мен осылай бір шетке жинап қоямын. Енді екінші қамырды дәл осылай жайып аламыз. Негізінде қамырды екіге бөлмей-ақ бір үлкен қамыр етіп жайсаңыздар болады, бірақ өзіме осылай екіге бөліп жайған жеңіл және ыңғайлы. Енді қамырға ерітілген майды жақсылап бір тегіс етіп жағып шығамыз. Сүйікті көрермендерім, бұл самсаны міндетті түрде дайындап көріңіздер, сіздерге сөзсіз ұнайтын болады. Және де бұл самсаны тапсырысқа пісіре берсеңіздер болады. Қамырдың бетіне майымызды бір тегіс етіп жағып алғаннан кейін үстіне жаңағы орап алып қалған бірінші қамырымызды осылай орналастырамыз. Бұл қамырдың да үстінен дәл жаңағында ерітілген сары майымызды бір тегіс етіп жағып шығамыз. Ал енді видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырдың шетінен бастап жақсылап нығыздап қамырды рулет секілді ораймыз. Барынша арасында ешқандай ауа қалдырмаңыздар. Қамырымызды орап шықтық. Енді видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырды қысып, бұрап шығамыз. Және де қамырды орап тоңазғышта кемінде 2 сағатқа немесе бір түнге қалдырсаңыздар тіптен керемет болады. Бір түнге қалдырсаңыздар майы сіңіп, қамыр ерекше нәзік болады. Ал енді самсамыздың салмасын дайындаймыз. Картоп пен пиязды ұсақтап турап аламыз. Мен сиыр етін қосамын. Кез келген етті уақтап турап, немесе ет тарқыштан блендердан өткізіп алсаңыздар болады. Жалпы картоп салу міндетті емес, өз қалауларыңызға қарай саласыздар. Дәміне қарай жарты ас қасық тұз, манты дәмдеуші, паприка, қара бұрыш 3-4 ас қасықтай сұйық май құйып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Осымен біздің самсамыздың салмасы дайын. Ал енді тоңазғыштан самсамыздың қамырын шығарамыз. Менде бір түн тұрды. Қамырды бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Мен барлығы бір елкі шығу үшін 40 граммнан өлшеп алдым. Өлшеп алғаннан соң қолымызбен басып, жайғанға ыңғайлап дөңгелек жасап аламыз. Қамырға аз-аздан ұн себе отырып, оқтаумен жайып аламыз. Қатты баспай, жайғана шетінен басып отырсаңыздар, өзі-ақ дөңгелектеніп жайылады. Және де қатты қалың да, қатты жұқа да емес, орташа етіп, шетінен ғана жұқалап жаямыз. Қамырды жайып алдық, енді самсамызды түйуді бастаймыз. Мен қамырды осылай тізіп шығып, барлығына теңдей етіп салмасын салып аламын. Видеода көріп тұрғандарыңыздай екі шетін қайтарып, ақырын ғана басып қоямын, тез жабысып қалады. Содан соң қалған екі шетін қайтарып жабамын. Айтып кеткендей, қамыры жұмыс жасауға өте ыңғайлы, қиналмай түйіп аласыздар. Сіздерге барлығы түсінікті болу үшін асықпай көрсетіп жатырмын. Мінекей самсамызды түйіп, формаға жайғастырып алдық. Бетіне бір жұмыртқаны жарып жағып шығамыз, және қалауыңызша әсемдік үшін түмен немесе күнжіт сеуіп шығамыз. Немесе еш нәрсе сеппей қойсаңыздар да болады. Алдын ала 200 градуста қызып тұрған пеште шамамен 30 минуттай қызарғанша пісіріп аламыз. Біздің самсаларымыз өздеріңіз көріп тұрғандай әдемі болып, қызарып, көтеріліп, кереметтей болып пісіп шықты. Осылайша біздің өзбек самсаларымыз дайын. Ыстықта жесеңіздер өте керемет, сөз жоқ, дәмді болып шығады. Қамыры да өте нәзік, жұп-жұмсақ, үгітіліп тұр. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, сіздерге және отбасыңызға ұнайтын болады. Егер бұл видео рецепт сіздерге пайдалы болған болса, каналға тіркеліп, жанында тұрған қоңырау белгісін басып қойыңыздар.
Қазақша контенттің дамуына өз үлесіңізді қосып, мені қолдауды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға көп рахмет. Сіздермен болған Айгерім. Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен банан қосылып жасалатын ағылшын десерті банофи пай жасаймыз. Ең алдымен құрғақ ингредиенттерімізді араластырып аламыз. Електен өткізілген ұнға шым-шым тұз, 1 шай қасық қопсытқыш, қант ұнтағын салып араластырамыз. Оған 2 жұмыртқаның сарысын және сары майды қосып қамыр илейміз. Мендегі жұмыртқа кішірек болғандықтан қамырым құрғақ болып қалды, сондықтан жаңағы жұмыртқаның ағынан кішкене қосып жібердім, шамамен 1 ас қасық. Мендегі сары май тоңазғышта тұрғандықтан мен нанды сол арада жая беремін. Құрметті менің оқырмандарым, менің осы YouTube арнамда басқа да пирогтың рецептері бар. Сілтемесін осы видеоның астына описание бөліміне салып қоямын. Менің арнама тіркеліп, лайктарыңыз басып, пікір жаза отырыңыздар. Егер сіз еріген сары май қосатын болсаңыз, онда тоңазғышқа қамырымызды 30 минутқа салып қоямыз. Формамызға жақсылап орналастырып алған соң, осылай шанышқымен тесіп аламыз. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 20 минутқа қоямыз. Қамырымыз дайын болғанша енді біз кремін дайындай береміз. Ол үшін бізге сливки және қант ұнтағы керек. Миксердің немесе блендердің көмегімен крем жасайтын боламыз. Крем қою шығу үшін ең баяу жылдамдығынан бастап бірте көбейтеміз. Және қант ұнтағын жаймен себеміз. Миксеріміз және ыдысымыз құрғақ таза болу керек. Сливкиміз 30%-дан кем болмау керек және мұздатқышта 30-40 минутқа қойып қоямыз. Сонда осылай қою болып көтеріледі крем. Бізде бәрі дайын болды, қамырын суытып аламыз. Қоюландырған сүт немесе карамель қолдансаңыздар болады. Қою сүтіміз сұйық болмау керек, осы менікі сияқты осындай қою болу керек. Мен Деп фирмасының қоюландырған сүтін қолдандым. Бананымызды турап, қоюландырған сүттің үстіне тізіп шығамыз. Сосын кремін жақсылап жағамыз. Бетіне какао немесе кофе сепсеңіздер болады. Бұл пирогты мен бұрыннан жасағым келіп жүрген, сәтті осы бүгінге түсіп тұр. Өте дәмді керемет пирог екен. Бұл пирог бізге бірден ұнады, сондықтан мен бұл пирогты енді жиі жасайтын боламын. Пирогты сол арада немесе 2-3 сағатқа қойып, дастарханыңызға ұсынсаңыздар болады. Қамыры қытырлақ, ішіндегі заттары өте нәзік, бір ерекше пирог екен. Сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Сіздермен болған Айгерім. Келесі видеода көріскенше күн жақсы болсын, аман болыңыздар. Баршаңызға сәтті күн. Бүгін сіздермен котлет жасаймыз. Жасалу оңай, берекелі, дәмді және тойымды тамақ. Ең бастысы бір ғана ыдыста пісіреміз. 400 грамм капустаны ұсақтап тураймыз немесе үкіштен өткізіп аламыз. Оған 600 грамм кез келген фарш саламыз және ұсақ үкіштен өткізілген 1 дана пияз қосамыз. Екі сарымсақтың тісі, 1 үлкен немесе 2 кіші жұмыртқа, дәміне қарай мен чили, паприка, хмели сунели, тұз, қара бұрыш қосып жақсылап араластырып қоямын. Енді гарнирін дайындаймыз. Оған пияз, сәбіз, бұрыш, картошка тураймыз.
Қазанға пиязды қуырамыз, ол қуырылғанша котлет жасай береміз. Кез келген формада жасаймыз. Мен осылай үлкен етіп бірақ жасаймын. Пиязымыз қуырылды, сәбізін салып, жақсылап қуырып аламыз. Сосын болгар бұрышын саламыз. Ең соңынан дәмдеуіштерді және мен томат пастасын қосамын. Жақсылап араластырып алған соң картобын салып араластырмаймыз. Суын картопқа кішкене жеткізбей құямыз. Тұз себеміз. Картоптың бетіне жаңағы дайындап қойған котлеттерін қоямыз. Суы қайнаған соң баяу отта 45-50 минутта пісіреміз. Асымыз дайын болды. Түрі сондай тәбетті ашып тұр. Көріп тұрғандарыңыздай сөзсіз дәмді капустасының бар екенінде білінбей қалды. Міндетті түрде отбасыңызға жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Осындай жаңа рецепттерді жіберіп алмас үшін каналыма жазылып, лайк басып қойыңыздар. Көріскенше күн жақсы болсын. Қайырлы күн баршаңызға, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте оңай жасалатын қарапайым пирогтың рецебі. Қамыры нәзік үгітіліп, ал салмасына таңқурай мен қаймақ қосып жасаймыз. Пирог расымен өте нәзік, өте дәмді болып шығады. Алдымен қамырын жасаймыз. Бірінші ұнымызды електен өткізіп, оған шым-шым тұз саламыз. Қамырымыз өте жақсы шықсын деп, оған қант ұнтағын қосамыз. Бір шай қасық толтырмай қопсытқышты қосамыз. Құрғақ ингредиенттерді араластырып аламыз. Тоңазытқышта тұрған майды қосамыз. Қолымызбен осылай крошка жасаймыз. Бір жұмыртқаны салып, қамырымызды біріктіріп, нан елейміз. Қамырды жылдамырақ елейміз, өйткені қолымыздың жылуымен май еркетпеу керек. Қамырымызды тоңазытқышқа қойсақ та, қоймасақ та болады. Жаңағы май бізде тоңазытқышта тұрғандықтан нанымызды мен сол арада да елей беремін. Дөңгелектеп формаға келтіріп, нан жаямыз. Жалпы осы рецепт 26 сантиметрлік формаға арналған, мен бүгін 24 сантиметрлік формада жасай беремін. Қамырымызды формаға орналастырып, қолымызбен жөндеп түзеп жібереміз. Жидек пирог болғандықтан, жидектің кез келген түрі болады. Мен бүгін таңқурайдан жасаймын. Мейлі ол мұздатылған болса да, жаңа піскен болса да айырмашылығы жоқ. Бетіне құятын сұйықтығын дайындаймыз. Ол үшін бізге 300 грамм қаймақ, 2 жұмыртқа және 100 грамм қант саламыз. Венчиктің көмегімен немесе шанышқымен жақсылап араластырамыз. Менде мұздатылған таңқурай жазда қысқа деп сақтап қойғанмын. Он шақты бөлігін таңқурайдың алып қаламыз. Сұйықтығын біркелкі етіп үстінен құямыз. Жаңағы алып қалған 10 шақты таңқурайды әсемдік үшін үстінен қойып шығамыз. Пештің асты үстін қосып 180 градусқа қыздырамыз. 180 градуста 25-30 минутта пісіреміз. Қараңыздар, пирогымыз өте әдемі тәбетті ашып тұр. Енді толық суытып, дәмін көре берсеңіздер болады. Қамыры үгітіліп, салмасы нәзік болып шықты. Сіздерге сәттілік тілеймін. Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте дәмді, нәзік пирогты йогуртпен жасаймыз. Бұл пирогқа арнайы ыдыстың қажеті жоқ. Сол йогурттың ыдысымен өлшейміз. Йогуртты қандай алсаңыз, сол йогурттың дәмімен әртүрлі болып өзгеріп отыратын пирог. Йогуртты шұңғыл ыдысқа саламыз. Сол йогурттың ыдысына жұмыртқаны өлшейміз. Менде 3 кішірек жұмыртқа болды. 2 үлкен жұмыртқа қоссаңыз болады. Ыдыстың ішін жақсылап тазалап қоямын. Жақсылап араластырамыз. Енді сол йогурттың ыдысымен 1 стақан қант қосамын. Рецепт бойынша 2 стақан қант қосу керек. Йогурттың өзінде де тәттілігі бар.
сондықтан бізге 1 стакан жетеді. Енді 2 стакан ұн қосамыз, ұнға қопсытқышты араластырып аламыз. Жақсылап араластырамыз. Жарты стакан май қосамыз. Құрметті менің көрермендерім, видеоның астына описание бөліміне басқа да қызықты рецептерді салып қоямын. Форманы жақсылап майлап, алдын ала қызып тұрған духовкада асты үстін қосып 180 градуста 25 минутқа қоямыз. Осы ыдысында суытып аламыз. Ешқандай кремсіз керемет дәмді болады. 1-2 деп жасай салатын ең оңай, өте дәмді, нәзік пирогтардың бірі. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сізге ұнайтынына сенімдімін. Сіздермен болған Айгерім, каналға тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Көріскенше күн жақсы болсын. Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Айгерім. Бүгін сіздермен тауық еті және брокколи қосылған бәріш дайындаймыз. Ол үшін 400 грамм ұнға 1 шай қасық қопсытқыш қант қосамыз, жарты шай қасық тұз және 150 грамм сары майды қосып, ұнтақ жасаймыз. Жасалған ұнтаққа 150 грамм қаймақ, 1 жұмыртқа салып, нан илейміз. Дайын қамырды орап, тоңазытқышқа қоямыз. Салмасын дайындаймыз, оған пиязды, тауық етін, сарымсақты турап аламыз. Алдын ала қайнап тұрған суға тұз салып, брокколиді 4 минут қайнатамыз. Қызып тұрған майға пиязды салып, сарғайғанша қуырамыз. Брокколиміз пісті, енді оны суық суға саламыз. Тауық етін салып, шалап пісіріп аламыз. Шамамен 3-4 минут пісіреміз. Дәмдеуіштерді саламыз. Сарымсақты, хмели сунели, қызыл ащы бұрыш, қара бұрыш, өзіңізге ұнайтын дәмдеуіштерді қосамыз. Сұйықтығын дайындаймыз. Оған бізге 3 жұмыртқа, 200 грамм қаймақ, дәміне қарай тұз, 1 ас қасық ұн саламыз. Жақсылап араластырамыз. Жаңағы қуырылған тауыққа шамамен 100-150 грамм ірімшікті, сұйықтықты құйып, араластырып қоямыз. Қамырды алып, дөңгелектеп жаямыз. Формаға салып түзейміз. Қамырдың ішіне салмасын саламыз. Сұйықтық қосылған тауықты, брокколиді, 1 туралған қызанақты, қалған ірімшікті саламыз. Шамамен 200 градуста 40 минут қызарғанша пісіреміз. Мінекей, біздің бәрішіміз дайын болды. Кешкі, түскі асқа керемет дәмді тамақ болады екен. Ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп қойыңыз. Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен келген қонағыңызда абыроймен атқаратын өте дәмді шырыны мол салат дайындаймыз. Видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыз. Салатқа қажетті ингредиенттерді мөлшерімен осы видеоның астында описание бөліміне жазып қоямын. Бізге асылған ет, болгар бұрышы, қияр, сәбіз, сарымсақ және кинза, көк пияз дәмдеуіштер қажет болады. Алдымен етімізді асып, суытып алған соң, сәбізімізді кәрі сөккішінен өткізіп аламыз. Қиярды, етті, болгар бұрышын ұзыншалап турап аламыз. Құрметті менің көрермендерім, арнама тіркелмеген болсаңыз, подписаться кнопкасын басып, тіркеліп қойыңыз. Арнамда аптасына 2 рет жаңа видео рецептер шығып отырады. Шай қасықпен паприка, кориандр, қара бұрыш саламыз. Сарымсақты ұсақтап турамыз, немесе өткішпен өткізіп аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай дәмдеуіштерді бір жерге үйіп салып жатырмын. Яғни қазір ыстық май құйғанда осыларды бір жеткізіп, бір майға қуырып аламыз. Кинза мен көк пияз саламын және 2 ас қасық соя соусын құямын. Көрермендерім, жалпы сіздерге қандай форматта түсірілген видео рецепттер көбірек ұнайды? Осылай сөйлеп тұрған ба, әлде музыка қойылған видеолар ма? Кері байланыс жасап, пікіріңізбен бөлісе отырыңыз. Қызып тұрған сұйық майды үйіп қойған дәмдеуіштердің үстінен құямын. Сонда дәмдеуіштеріміз майда қуырылып, жақсы дәм береді. Тұзымызды сеуіп, жақсылап араластырамыз. Маринады сіңуі үшін тоңазытқышта 2 сағатқа қоямыз.
Мінекей салатымыз тоңазытқышта 2 сағаттай тұрды. Көріп тұрғандарыңыздай шырыны мол болды. Әдемі ыдысқа салып дастарханға ұсынамыз. Өте дәмді дастарханға сән беретін салаттардың бірі. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздермен болған Айгерім. Қайырлы күн көрермендер. Бүгін сіздермен пайдалы да өте дәмді кешкі асқа нағыз керемет тағам жасаймыз. Ендеше орам жапырақты жіңішкелеп турап аламыз. Бір дана үлкенірек сәбізді үкіштің үлкен көзінен өткіземіз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, үйдегі бар қарапайым заттардан жасалынатын тағам. Бізге енді 2 кішірек немесе 1 үлкен пияз керек. Жарты айшық етіп турап аламыз. 5-6 дана орташа картоп керек. Оны мен дөңгелектеп, осылай жіңішкелеп турап алдым. Және тауықтың 2 төс етін уақтап турап алдым. Немесе кез келген фарш қоссаңыздар болады. Тағамды пісіретін противенге пияз бен картопты салып, 3-4 ас қасықтай сұйық май құямыз. Дәміне қарай тұз, паприка, қара бұрыш қосып араластырып, бір еркі етіп шайпалаймыз. Шұңғыл ыдыста бізде орам жапырақ, сәбіз, тауық еті бар. Оған 2 жұмыртқа, тұз, қаймақ. Қаймақтың пайызы маңызды емес. Кез келген дәмдеуіштерді қосып араластырамыз. Мендегі қаймақтың пайызы жоғары болғандықтан мен кішкене тағы қаймақ және су қостым. Ең бастысы құрғақ болып қалмау керек. Өзіңізге ұнайтын дәмдеуіштерді және тұз қосамыз. Енді осыны картоп пен пияздың үстіне салып, тегістеп жайып шығамыз. Бетін фольгамен жауып, 200 градуста қызып тұрған пеште 40 минутқа қоямыз. 40 минут өткен соң фольгасын алып, ірімшікті үкіштің ірі көзінен өткізіп, сеуіп шығамыз. Бетін фольгамен жаппай, пешке 15 минутқа қоямыз. Мінекей біздің асымыз дайын болды. Балаларға ұнаған сондай орам жапырақтың бар екеніне қарамай сүйсініп жеп алды. Рецепт сіздерге ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Өте оңай және дәмді тағам. Жасап көріп комментарий бөліміне пікіріңізді жаза отырыңыздар. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздермен болған Айгерім.
Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Айкерім. Бүгін сіздермен жасалу оңай, тез, дәмді тағамның түрімен бөліспекшімін. Бәрі үйдегі қарапайым заттармен жасалынады. Әдеттегідей бірінші майымызды қыздырып, пиязымызды қуырып аламыз. Жақсылап қуырылған пиязымызға сарымсағымызды саламыз да қуырамыз. Қымбатты менің көрермендерім, менің басқа да видео рецепттеріммен таныса отырыңыздар. Сілтемесін осы видеоның астынан табасыздар. Енді үйдегі бар кез келген фаршты салып қуырамыз. Шамамен 4-5 минут қуырып алған соң тұзымызды және дәмдеуіштерімізді саламыз. Мендегі дәмдеуіштер паприка, қызыл ащы бұрыш, қара бұрыш және хмели сунели. Болгар бұрышын салып, 1-2 араластырып, отты өшіремін. Макаронға тұз салып араластырамыз. Және оның үстіне жаңағы дайындап қойған фаршымызды саламыз. Ыстық қайнаған су құямыз. Ең бетіне ірімшігімізді саламыз. Мен жасап атқан тамақтың мөлшері 6 порциялық. Бетін фольгамен жауып, қызып тұрған пеште 200 градуста 45 минутқа қоямыз. Міне біздің асымыз дайын болды. Жасап көріңіздер, пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Баршаңызға сәлем, сіздермен Айгерім. Бүгін менің жиі жасайтын таңғы асымды көрсетемін. Өте пайдалы әрі дәмді ас. Менің балаларым сүйікті асы пайдалы пицца. Расымен де бұл пиццаны күнде жасап, уайымдамасаңыз да болады. 5 ас қасық сұлы жармасына шым-шым тұз, 2 кішірек жұмыртқа, 2 ас қасық сүт қосамыз да жақсылап араластырамыз. Пиццаның бетіне жағатын соусын дайындаймыз. Шамамен 2 ас қасық қаймаққа 1 шай қасық кетчуп немесе томат пастасын қосамыз. Сосын жақсылап араластырамыз. Салмасына үйдегі бар заттарды қосамыз. Мен бүгін қияр, суға піскен шұжық, қызанақ және ірімшік қосамын. Ірімшікті ұсақ үккіштен өткіземіз. Табаны қыздырып майлап аламыз. Қамырын салып біркелкі етіп жайпалаймыз. Бір жағын пісіріп аламыз, шамамен 1 минуттай. Сосын екінші жағына аударып, екінші жағы піскенше соусын жағамыз, жаңағы дайындап болған салмасын саламыз. Бәрін салып болған соң бетін қақпақпен жауып қоямыз. Ірімшігі ерігенше пісіреміз, шамамен 1,5-2 минуттай болады. Ескерте кететін жайт, пиццаны баяу отта пісіреміз. Мінекей біздің пиццамыз тез арада дайын болды. Барлығына шамамен 15-20 минуттай ғана уақыт кетеді. Дәмі кәдімгі пиццадан еш кем емес, ең бастысы пайдалы, дәмді, тойымды. Көріскенше күн жақсы болсын. Бүгін сіздермен 3 заттан тұратын, 2-ақ минутта жасалатын, дастарханда моншақтай болып мөлдіреп тұратын, бір жасағанда жиі жасай беретін өте дәмді салат жасаймыз. Ол үшін сізге 1 банка қызыл бұршақ, жүгері және кепкен қытырлақ нан керек. Қызыл бұршақ пен жүгерінің суын төгіп, ситаға салып, суық суға шайып аламыз. Шұңғыл ыдысқа қызыл бұршақты, жүгеріні саламыз. Татымына қарай тұз, 2-3 тіште сарымсақ, қара бұрыш, 2-3 қасықтай майонез салып араластырамыз. Жалпы бұл салатты мен үйде жиі жасаймын. Жай күндерде аяқ асты кісі келіп қалса, мені осы салат құтқарып қалады. Тіпті менің балаларымның сүйікті салатының бірі. Сондықтан мен ойлаймын, сіздердің де үйлеріңізде осы салат енді жиі жасалады деп. Егер келген қонағыңыз рецебін сұраса, осы видеоның астында поделиться кнопкасын басып, бөлісіп қойыңыз. Мен бұрын осыған қытырлақ нанды да бірге қосып араластыратынмын, бірақ кішкенеден соң наны езіліп, дәмі онша болмай қалады. Оның үстіне егер қонақ келгенде дастарханға қоятын болсаңыз, онша әдемі көрінбейді. Сондықтан осындай жолын тауып алдым. Әрі әдемі көрінеді, әрі наны езілмейді. Ортасына орын қалдырып, дөңгелектеп, қасықпен салып шығамыз. Бос қалдырған ортасына қытырлақ нанымызды қоямыз.
Қалай көрініп тұр? Әдемі емес пе, иә? Жасап көріңіз, пікіріңізбен бөлісіңіз. Видео ұнаса сізден лайк, тіркелуді ұмытпаңыз. Менің бір жасағанда шыққан балды, яғни медовигім. Бұл тортқа оқытаудың қажеті жоқ, қарапайым ингредиенттерден жасалынады. Сондықтан осы керемет рецептпен жасап көріңіздер, өкінбейсіздер. Бізге қажетті ингредиенттер: ұн, жұмыртқа, сода, бал, қант, сары май қажет болады. Алдымен шұңғыл ыдысқа сары майды, балды, қантты салып, орташа отта барлығы жақсылап ерігенше араластырып тұрамыз. Барлығы жақсылап еріді. Енді шай қасықпен содамызды саламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай осылай көпіреді, сондықтан ыдысыңыз шұңғыл болуы керек. Соданы салған соң астын басып, отын азайтамыз. Осы массамыз карамель түске боялғанша үзбей араластырып тұрамыз. Маған осындай түс болған ұнайды, отын өшіремін. Егер сізге бұдан да қызғылт түс керек болса, үзбей араластырып отын өшірмейсіз. Енді осы массаны екінші шұңғыл ыдысқа құйып, суығанын күтеміз. Шамамен 10-15 минут аралығында салқындайды. Тастай болып суып қалмау керек, өйткені ары қарай жұмыс істеуіңіз қиын болады. Яғни жылыдан сәл ыстықтау болу керек, жұмыртқасы күймейтіндей салқындаса болғаны. Салқындаған соң венчикпен немесе миксермен жұмыртқаны бір-бірден салып араластырамыз. Содан кейін ұнды саламыз, барлығы біркелкі масса болғанша араластырамыз. Менің пергаментімнің сапасы онша жақсы емес, сондықтан сары майды қағазға жағып шығамын. Сонда асты жабыспай, корждарды алуға оңай болады. Сместің кішкенесін бір реттік қапқа салып аламын. Осылай сызып алған мен үшін оңайырақ. Ал егерде сізде осындай қап болмаса, қапа болмаңыз, қаламмен сызып алсаңыз болады. Мен форманың размерін 22 см етіп аламын. Арнайы қалып болмаса, тарелканы қойып сызып алсаңыз болады. Шамамен 3 ас қасықтай салып, жайпалап жағып шығамын. Менде 8 корж шықты. Соның барлығын алдын ала дайындап алдым. Қызып тұрған пеште қызарғанша 150 градуста 5-7 минут аралығында пісіріп аласыз. Пісіріп алған соң қалыпты қойып, жұмсақ кезінде ішінен пышақты жүргізіп кесіп аламын. Кремін жасайтын боламыз. Ол үшін бізге 30% қаймақ керек болады. Мен ондай қаймақ таппадым. Содан 20% қаймақты алып, кешке қаймақты ситаға қойып сүзіп алдым. Қаймаққа қоюландырған сүтті қосып, біркелкі масса болғанша араластырамыз. Қозғалмасы үшін тарелкеге кішкене крем жағып, корждарды жинаймыз.
Кремін аямай қорықпай салыңыздар. Мен екінші коржыдан бастап грек жаңғағын септім, одан кейінгі коржыға кишмиш сеуіп шықтым. Кишмишпен жаңғақ салу міндетті емес, жаңғақты мен суға салып бір күн бұрын бұқтырып қуырып алдым. Осылай 4 коржыға ғана, яғни 2 слой жаңғақ, 2 слой кишмиш сеуіп шықтым. Шет-шетінен кесіп алған, яғни артылған коржды блендермен немесе оқтаумен үгітіп алып, бетіне сеуіп шығамыз. Тортымыздың кремі сіңіп дәмді болу үшін кемінде 6-7 сағат тұруы керек. Мен бір түнге қойдым. Мен жан-жағына посыпка жақпадым. Егер сіз жағатын болсаңыз, бір коржын алып, үгітіп, дайындап, ертесінде жағасыз. Торттың рецебі сөзсіз дәмді екен, біз үшін тәттілігі көп болды. Өйткені мен қосқан балымның тәттілігін ескермеппін. Яғни балыңыздың да тәттілігіне мән беріңіздер. Келесі жолы мен қантын аздау қосамын. Егер де сіздер де біз секілді тәттіні көп жемейтін болсаңыздар, азайтып қоссаңыздар болады. Туыстарыма да тортты беріп көргенде оларға тәттілігі дұрыс болды. Сондықтан бірінші осы рецепт бойынша жасап көріп, өзіңізге галочкасын қойыңыз. Жаңғақпен жүзіміне келсек, орысша айтқанда самый то болып тұр. Көп болса дәмін құртып жіберуші еді. Ерекше дәм беріп енді керемет шыққан. Көргендеріңізде жасалу оңай, өте керемет рецепт. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздермен болған Айгерім.